Білемісің, балапан, билеп тұрған төрт адамның және домбыраға өте ұқсас аспаптың көрінісі бейнеленген көне сурет 1989 жылы Алматы облысындағы Майтөбе ауылының маңынан табылды. Тасқа қашалған суреттің жасы 4000 жыл. Бұл аспап арқылы ата-бабамыз ғасырлар бойы мұңын шертті, қуанышын бөлісті, арман мұратын толғады. Шын мәнінде нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Ал 2012 жылы электр домбыра пайда болды. Демек, оның тарихы терең ғана емес, болашағы да зор.